Дәлдеп тигізу. Бұл қорғануға арналған жарақаттау тапаншасы. Бірақ соңғы кездері өз мақсатында пайдаланылып жүрген жоқ. Арам ниетті адамдардың қолдарындағы осындай тапаншалар жеңіл жарақаттаудың, тіпті кісі өлтірудің құралына айналып барады. Сонымен қатар елімізде жарақаттаушы құралды пайдалану салдарынан болған қылмыстардың нақты есебі де жоқ. Травматика қарумен жасалып жатқан қылмыс бүгінгі күні. Рақым Төлеуқұлов, лицензиялау және қадағалайтын бөлімнің арнайы тапсырма бойынша аға инспекторы. Травматикамен жасалған деп айтылған болмаса, ешқайсы қылмыстың беті ашылған емес бүгінгі күні. Бірақ арызданып келгеннің адамдардың жаңа сараптамасы арызы бойынша травматикамен қару қолданған еді. Бірақ нақты травматика қару екен, соны біз бүгінгі күні айта алмаймыз. Жақын арада қазақстандықтарға жарақаттау қаруымен өздерін қорғауға тыйым салынбақ. Республикамыздың ішкі істер министрлігі осындай құралдарды 2016 жылға дейін қолданыстан шығаруды жоспарлауда. Тиісті заң жобасын мәжіліс депутаттары мақұлдады. Жарақаттау қару-жарақтарына тыйым салуды көздейтін заңнаманы парламенттің қарауына ұсынуға екі түрлі жағдай себеп болды. Сергей Катнов, Қазақстан қару-жарақ қауымдастығының вице-президенті. Біріншіден, аталған қарудың көптеген адамдар ауыр жарақаттарға душар болуда. Екіншіден, ел қаруды өзін-өзі қорғау үшін емес, тек қана шабуыл жасау, яғни криминалдық мақсатта пайдалануда. Ішкі істер министрлігі келтірген статистика бойынша республикамызда Виктор Староженко, күзетшілер ұйымы қауымдастығы мамандандырылған оқу орталығы бас директорының орынбасары. Бұл қаруды көбінесе тұрмыстық және қақтығыстық негізде қолданылады екен. Мысалы, трассада қызуқанды жігіт басқа жолаушыны пышақпен жаралаған. Ал егер қолында қаруы болса, сонымен атып жіберетін еді. Адамдар өзін-өзі қорғау үшін емес, біреумен ерегісіп, қақтығысқан жағдайда қолданып жатады. Соңы азапты қайғымен аяқталатыны белгілі. Летальных исходов из этого оружия. Ресми статистика бойынша елімізде 38 мың жарақаттаушы қару иелері тіркелген. Олардың қолында 43.500 тапанша бар. Ішкі істер министрлігінің 2014-2016 жылдары қару жарақтарды қайта сатып алуға 2 миллиард теңгеден аса қаржы жұмсамақ. Қуатталған, пайдалануға дайын жарақаттаушы қару жарақтар бүгінгі таңда өзіңді өзің қорғауға лайықты құрал. Оқтың мойынға тиюі, ішкі органдарды зақымдауы, сүйекті сындыруы мүмкін. Елдің көбі оны білмесе де, күйзелген шақтарында, яғни стресстік жағдайда қару пайдаланады. Тапаншадан 5 метрге жақын жерден бастан көздеп атуға болмайды. Ал қақтығысу кезінде осы тиімдердің барлығы айдалада қалып қояды. Өзін-өзі қорғауға пайдаланылатын қарудың бағасы 50 мыңнан 180 мың теңгеге дейін. Оған қоса қабымен сақтайтын сейф сатып алу және міндетті түрде жаттығу курсынан өту керек. Сондықтан қару иелері оларды сатуға қызықпайды, дейді сарапшылар. Себебі жарақаттау құралына тыйым салу көлеңкелі сауда айналымын арттырады және көрші республикалардан контрабандалық жолмен келуін ынталандырады, деп есептейді қару-жарақ қауымдастығы. Егер жарақаттаушы қару-жарақтарды қолдануға тыйым салу туралы шешім қабылданса, онда олардың заңсыз айналымы пайда болады. Әрі бұл адамға психологиялық тұрғыдан кері әсер етеді. Онсыз да заңды бұздым, күнәнің азы көбі бәрібір деген ұстаным пайда болып, қылмыскер қаруды қалаған жерінде пайдаланады. Екіншіден, қаруды айналымнан шығару 2016 жылға дейін жүргізілмек. Ал оқ дәріге заңды қабылдаған күннен бастап тыйым салынады. Яғни тапаншалар елдің қолында 2 жыл бойы сақталады. Ал оқты іздесең де таппайсың. Криминальная среда насыщена оружием. Қылмыстық орта қару-жарақпен ертеден қаныққан, яғни кімде-кім қылмыс жасауды ойластыратын болса, қаруды қайдан болса да табады. Ал азаматтардың өзін-өзі қорғау құқығы болуы керек. Жарақаттау тапаншасымен ату үшін сақтандырғышын босатып, шүріппесін қайыру керек. Содан кейін ату үлгегін басасыз. Қарулы қаскүнем қарауылға алып тұрғанда осының бәрін орындап үлгеру мүмкін емес. Оның үстіне тапаншаңыздың өзіңізге қарсы атылмасына ешкім кепілдік бере алмайды. Дегенмен жарақаттаушы тапаншасыз да қорғануға болады. Егер көшеде кетіп бара жатып, артыңыздан күтікті біреудің еріп келе жатқанын сезсеңіз. Сергей Шварев, күзет компаниясының директоры.
korkudun kajeti jok. Ol adamda aldığınızda ötküzüp jiberiniz. Eğer şın mänisinde kılmıskер bolsa, şabuul jasauda közdeyip kele jatsa, onda siz eñ bolmaganda oğan karşı turuğa dayın bolasız. Aram pigılda adamdardan korganudun eñ tiyimdi jolu jattıgular. Är türlü jekpe-jek aykasuda üyretetin jattıgulardın bağası bir ret barganın üşin 1000 tengeden 5000 tenge şamasında. Eğer tapanşadan kaup tönse, jäne ol adam oñkay bolsa. Виктор Дымычкин, самбо жаттықтырушысы. Солға қарай қозғалшысап, немесе аунап түсуге тырысамын да, жатқан жерімде қорғанудың жолдарын ойластырамын. Болмаса, ерек қозғалыспен қаша отырып, ара қашықтықта алыстатамын. Қарулы адаммен қақтығысу кезінде өз денеңізді қалауыңызша игерген, соққыны дәлме-дәл тигізе алатын және қара белдікке ие қас шебер болсаңыз да, қауіпсіздігіңізге 100% кепілдік берілмейді. Гораздо хуже, когда пистолет или нож не представляются с дистанции. Бәрінен де пышақ немесе тапанша жақыннан кезеліп тұрса жаман. Мұндай кезде талаптарды орындау керек. Өзіңізді Рэмбомын деп сезінудің қажеті жоқ. Қандай да бір керемет әдісті қолданамын деп те ойламаңыз. Әсіресе шабуылдаушы адамның қолында пышақ болса өте қауіпті. Егер адам пышақ ұстап келсе, онда бұл психологиялық тұрғыдан шабуылға дайын екендігін көрсетеді. Демек, өлтіріп жіберуге сайланып келген. Большая опасность убитым. Смертельно раненым или убитым. Тапаншаның көмегімен қорғану кезінде ең басты нәрсені естен шығармау керек. Егер жауыз ниетті адамға жарақаттау қаруынан оқ атып, зақым келтіретін болсаңыз, онда полиция атқан адамды қылмыскер, ал қаскүнемді зардап шегуші деп таниды. Норматив бойынша жарақаттаушы қарудан 1 метрден жақын жерден басты және мойынды көздеп атуға болмайды. Олай етсеңіз, қаруды дұрыс қолданбаған деген қылмыстық жауапкершілік пайда болады да, сізге қылмыстық кодекске сәйкес айып тағылады. Жарақаттау тапаншасынан тек қана аяқты көздеп ату керек дейді сарапшылар. Сонымен қатар, болашақ атқыш оқыту курстарына қатысып, заңды жаттап алуға тиісті. Яғни қолын, денесін көздеп атуға болмайды. Оқысаң, озарсың дегенде заңды жағын жақсылап оқып, біліп алу керек. Ішкі істер министрлігінің мәліметтері бойынша барлық қылмыстың 55%-ы жарақаттау қаруын қолдану арқылы орын алады. Негізінен олардың барлығы қастандық әрекеттер болып табылады. Жарақаттаушы қаруға қатысты ақштың тәжірибесін бірегей деп атауға болады. Әр штаттың өз заңнамасы бар. Мысалы, Флоридада қару жараққа қатысты либералдық заңдар қабылданған. Әрбір тұрғынның қолында тапанша мен мылтықтың бар болғанына қарамастан, бұл ең қауіпсіз штат деп саналады. Ал солтүстік Каролинада қару жарақты заңды түрде сатып алу әлдеқайда қиын. Алайда бұл қаскүнемдерге тосқауыл қойып отырған жоқ. Олар қаруды қара базардан сатып алады және бұл қылмыс деңгейі ең жоғары штат болып есептеледі. Сарапшылардың пікірі бойынша қылмысты азайту үшін жарақаттау қару жарағының гильзотекасын жасау керек. Гильзаны базаға енгізіп, көшірмесін жасағаннан кейін тапаншаның иесі кім екені, қашан сатып алғаны, қай жерде тұратыны туралы ақпаратқа 2-3 минуттың ішінде қол жеткізіледі. Егер жарақаттаушы қаруға тыйым салынатын болса, онда өзін-өзі қорғау үшін ел электрошокерлер, газды мылтықтар мен шағын баллондар сияқты басқа құралдарды пайдаланатын болады. Министрліктегілердің пікірінше, жарақаттау қаруын пайдалануға тыйым салу елдегі қылмыстық оқиғаларды азайтуға ықпал етеді. Егер осындай заң қабылданатын болса, жарақаттау құралдарына арналған оқтарда айналымнан шығарылады. Дей тұрғанмен қару жарақтар қауымдастығы қылмыстық оқиғаларды азайтудың басқа жолын ұсынады. Яғни 25 жасқа толмаған адамдарға жарақаттау тапаншасын сатуға тыйым салу керек.